Ал Жамбыл облысында тергеушілер қайтыс болғанына 3 айға жуықтаған марқұмның денесін қабірден қайта қазып алды. Себебі 31 жасында көз жұмған Кәмшат Жұмаханқызының өліміне қатысты тергеу әлі аяқталмаған. Қылмыстық іс Алматы облысының Іле ауданында жүріп жатыр. Мәйітке қайта сараптама жасауға күдікті тарап өтініш берген. Шу ауданына арнайы барып қайтқан әріптесім Жарас Ниязбек марқұмның туыстары неліктен эксгумацияға қарсы болғанын біліп көрді. Қайғыдан көкірегі қарсы айырылған әке қабірі кеппеген қызының басына жиі келеді. Тұңғыш қызының өлімі қатты соққы болыпты. Ал бір күн бұрын тергеушінің қабірді қайта қазамыз деген хабар тіпті есеңгіретіп жіберген. Қайтыс болғанына 80 күннен асқан марқұмның мәйітін қазып алуға туысқандары қарсы болыпты. Тіпті тергеу орындарына шағымда түсірген. Алайда Алматы облысы Іле ауданының соты эксгумацияға рұқсат берген. Ал сот медициналық сарапшылары Алматыдан арнайы Шу ауданына келді. Экзумацияның қажеті жоқ деп есептейміз. Тергеуге біздің тергеудің жүріп барған үш айдай уақыт болды. Көңіліміз толмайды. Осы уақыт мерзім ішінде тек қана 5-6 адамнан жауап алынған. Бірнеше сот медициналық сараптама тағайындалған. Көр қазушылар мәйітті мәңгілік мекенінен бір сағатқа жетпей алып шықты. Тергеушінің айтуынша осы сараптама қылмыстық іске нүкте қоюы тиіс. Алматылық сарапшылар мәйітті Шу ауданының орталық ауруханасына жеткізді. Сонда зерттемекші. Ал қылмыстық істі бақылауда ұстап отырмыз деген Алматы облыстық полиция департаменті тергеуге ешқандай қысым жасалып жатқан жоқ дейді. Эксгумациялау туралы шешім қабылданып, қосымша тәуелсіз сараптама тағайындалды. Олардың нәтижесімен аталған дерек бойынша қорытынды процессуалдық шешім қабылданатын болады. Тергеу жұмыстары Іле аудандық полиция басқармасының өндірісінде. Ал 82 жастағы әке әжей тұңғыш немересінің суретіне қарап күнде жылайды. Кәмшатты жер қойнына тапсырарда өзі жуындырған ол денесінде азаптау белгілері анық байқалды дейді. Күйеу баладан ондайды күтпедім деген әже тым болмаса тірі кезінде төркініне қайтарып жіберсе де болар еді деп мұңайды. Кемсіндеген қарт бұрынғы құдаларына да қатты өкпелі екен. Мән жайды айтып бір адам келмепті. Бір күн бір сутка үйінде жатыпты, бір сутка моргте жатыпты, почтиі соға шейін ешкім білмеген, хабарламаған бізге. Ештеңке білгеніміз жоқ, естігеніміз де жоқ. Сол құлашаның өзі айтты деп құлашаның ести салып әкімнен машина сұрап газельмен бардық. Марқұмның туыстары тергеудің тезірек аяқталып, кінәлі қылмыскер қатаң жазаланса дейді. Ал Кәмшаттың 3 жасар қызы нағашыларының қамқорлығына өтіпті. Тек қаршадай қыз мамам өлді дегенді жиі айтады екен. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро, Жамбыл облысы.